Исатай ауданында бірыңғай партия күн аясында келелі жиын өтті. Елорданың 20 жылдық мерейтойы қарсаңында партиялықтар президенттің 5 әлеуметтік бастамасы мен партияның жаңа жобаларын талқылады. Нұротандықтар бірыңғай партия күні шарасын жалын мәдениет үйінде өткізді. Шараның басты мақсаты елбасының жолдаулары мен мақалаларында айтылған бастамаларды халыққа кеңінен түсіндіру. Жиында президенттің 5 әлеуметтік бастамасында көрсетілген әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктері, жастардың тегін білім алуына жағдай жасау, сондай-ақ оларды жатақханамен қамту жайы айтылды. Бұл жұмыстар бойынша Исатай ауданында 60 пәтерлік үш үйдің жобалық құжаттары мемлекеттік сараптамадан өтуде. Ал Қыстау ауылында 320 орындық техникалық колледж ғимараты 100 орындық жатақханасымен салынуда. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасы аясындағы облыстық, аудандық газеттердің барлығында, теледидарда, әлеуметтік желілерде, облыс әкімінің есебінде, аудан әкімдерінің есептерінде, халықпен, тұрғындармен кездесуінде барлығында егжей-тегжейлі айтылған, сонымен тек қысқаша тоқталып, сіздерге ақпарат беруді жөн көрдім. Нұр Отан партиясы мен атқарылып отқан жұмыс туралы мәселелер талқыланған болатын. Соның ішінде соңғы елбасының үндеуі бойынша, 5 әлеуметтік бастамалар бойынша, сосын сол партиялық жобалар, алғашқы 3 жобалар ауданымызға іске асырылып жатыр. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында қолға алынған тағы бір тың жоба Абай орта мектебі базасында ашылған IT сыныбы. 8-16 жас аралығындағы оқушыларды осы Абай орта мектебі, Өркен орта мектебі және Ақсу орта мектебінің оқушылары қамтылады. Өз еркімен тегін және IT мамандар осы даярлау бағытында қарапайым бағдарламалар, одан ары қарай веб-сайттар, алгоритмдер ары қарай барлығын осы қамтылып программа құруды үйренеді. IT сыныптары қазіргі заманға сай техникалармен, сондай-ақ 20 компьютермен жабдықталған. Шарадан кейін оқушылар бағдарламаларды игеру үшін арнайы дәріс сабақтарына қатысты. Абай орта мектебінің базасында жас бүлдіршіндерге арналған IT класы ашылып, қазір өте қуаныштымыз. IT білімді қазіргі кезде жастардың алуы өте құптарлық іс деп есептеймін. Осы IT класқа мен немерем Ерсұлтан қатысып жатыр. Өте қуаныштымын. Игі бастамаларың болсын. Көп-көп рахмет. Ата-аналардың атынан зор ризашылығымды білдіремін. Сонымен қатар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ауылдық жерлерде ағылшын тілін үйренуге қолайлы орта қалыптастыру жұмыстары қолға алынуда. Бұл мақсатта ағымдағы жылдың маусым айынан бастап Атырау облысы бойынша 185 ағылшын тілін үйрететін арнайы жазғы лагерлер ашылса, Исатай ауданында өткен бірыңғай партия күні шарасы аясында Абай орта мектебінде ағылшын тілін үйрететін жазғы лагерлер өз жұмысын бастады. Динара Жоламанқызы, Ержан Черюенов, жаңалықтар қызметі, Исатай ауданынан.